армысыздар, қадіремелді ағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Конституцияға өзгерістер мен толықтырулар енгізу бойынша республикалық референдум кезінде Қостанай облысында 735 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Еске салайық, дауыс беру 5-ші маусымда өтеді. Сондықтан қазір барлық қажетті дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Жергілікті атқарушы органдар, яғни әкімдіктер 15 мамырға дейін сайлаушылар тізімін жасауы тиіс. Ал референдумға 15 күн қалғанда облыстың әрбір тұрғынының өзінің сайлау учаскесі қай жерде орналасқанын хабарлайды. Референдумның басталуына бір айдан аз уақыт қалды, сондықтан оған дайындық белсенді қарқынмен жүргізілуде. 15 мамырға дейін жергілікті атқарушы органдар, яғни әкімдіктер, тізімдерді жасақтап, сайлау комиссияларына ұсынуы керек. Ал дауыс беру басталардан 15 күн бұрын облыс тұрғындарына қай сайлау учаскесіне жататындығы туралы хабарлау. Азамат сайлау учаскесіне келіп, оның тегі, оның деректері сонда енгізілгенін немесе керісінше енгізілмегенін тексеруге құқылы. Содан кейін бұл олқылық түзетіледі. Демек, бұл атқарылып жатқан жұмыс. Сосын әрине біз қазір үй-жайлардың дайын болуын, үй-жайларда барлық жағдайдың, соның ішінде мүмкіндігі шектеулі жандарға да жасалуын қамтамасыз ету үшін жұмыс істеп жатырмыз, дейді Қостанай облыстық сайлау комиссиясының мүшесі Әсия Дуанбаева. Жалпы Әсия Дуанбаеваның айтуынша, референдум өткізу тәртібі әдеттегі сайлаудан ерекшеленбейді. Жаңашылдықтар жоқ, яғни бұл әдеттегі дауыс беруге арналған кабиналар, жәшіктер және әрине бақылаушылар болады. Жариялылық сайлау заңнамасының талаптарының бірі. Әдетте ОБСЕ бізде жұмыс істейді, шекаралас мемлекеттер бізге жиі келеді, Челябі облысы бізбен ынтымақтасады. Бірақ қазір қалай болады, олар әлі аккредитациядан өткен жоқ. Сондықтан қазір сайлауға кім қатысатынын айта алмаймын, дейді Әсия Дуанбаева. Олар жалпы халықтық референдумға келгендердің қауіпсіздігін де қамтамасыз етпек. Сайлау учаскелерінің саны қазірдің өзінде белгілі. Бізде облыста 735 учаске болады, олар сағат 6-да жұмыс істей бастайды. Мұнда сайлау заңнамасына сәйкес сайлау учаскелері сағат 6-да ашылады. Дауыс беру сағат 7-де басталады. Егер заңда өзгеше көзделмесе, жергілікті уақыт бойынша сағат 20-ға дейін өтеді. Содан кейін дауыстар есептелу, дейді Әсия Дуанбаева. Референдум 5-ші маусымда өтеді. Қазақстандықтар осылайша еліміздің басты заңына енгізілетін түзетулердің бүкіл пакетіне мақұл немесе қарсы дауыс беру арқылы өз пікірін білдіре алады. Орталық сайлау комиссиясы сондай-ақ референдумға қатысушылардың 50%-ын астамы жақтап дауыс берсе, шешім қабылданды деп есептелетінін, конституцияға түзетулер енгізілетінін де атап өтті. Қостанай тұрғындары облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментіне жиі жүгіне бастаған. Өткен жыл ішінде 1000-нан астам арыз шағым түскен болса, биылғы жылдың 4 айында ғана олардың саны 504-ке жетіп, нәтижесінде тұтынушылардың заңды құқықтарының бұзылуының дәлелденген фактілері бойынша шығыны өтелген. Жалпы сомасы шамамен 3 миллион теңгені құрайды. Дегенмен кәсіпкерлер заңды дер кезінде орындауға әрқашан дайын бола бермейді. Бұл жағдайда қостанайлықтарға айыппұлды төлеу үшін де сотқа шағымдану керек болады. Тұтынушылардың құқықтары әлдеқайда жиі бұзыла бастады. Осыған байланысты облыстық тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаментіне әділдік іздеп жүгінетіндер де көбейді. Биылғы жылдың 4 айында бұл 504 шағымды құрайды. Ең танымал байланыс арнасы қостанайлықтардың шағымдары бойынша мамандар телефон арқылы кеңес алатын сенім телефоны болып табылады. Нәтижесінде 346 өтініш толығымен қанағаттандырылып, немқұрайлы кәсіпкерлерден тұтынушылар пайдасына 3 миллион теңгеге жуық шығын өндірілді. Негізінен тұтынушылар бөлшек сауда, қоғам тамақтандыру, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жеке қызмет көрсету, туристік қызмет, байланыс қызметі сияқты салаларға жүгінеді. Ал бүгінгі таңда негізгі үлесті электронды коммерция алады, дейді. Қостанай облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау бойынша департамент басшысы Мырзахан Ерканов. Облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаменті қостанайлықтарды заңды құқықтарын қорғауда белсенділік танытуға шақырады. Біз бастапқы кеңес беруге және болашақта проблемалық мәселені шешуге көмектесуге дайынбыз, дейді. Бұл уақытта қоғамдық бірлестіктер де жұмыс жасауда. Мәселен, тұтынушылар құқығын қорғау одағында олар айтқандай ескерту бойынша әрекет етуді ұсынып отырам. Яғни келісім шартта көрсетілген шарттарды мұқият оқып шығу қажет. Ал егер тапсырыс беру туралы айтатын болсақ, мысалы терезелер немесе жиһаз, онда өнімнің түсі мен фитингтердің құрылымын қоса алғанда барлық нюанстарды белгілеңіз. Ал егер соған қарамастан құқықтар бұзылса, фактор расталса және сатушы залалды төлеуді кешіктірсе, айыппұлды төлеу туралы да сотқа шағымданады. Сіз әрқашан түсінгеніңіз жөн. Егер сізге тауар сатылған болса және сіз оны қайтару, мысалы оны айырбастау туралы талаппен дүкенге жүгінген болсаңыз және сіздің талаптарыңыз тиісті мерзіммен қанағаттандырылмаса, онда басқа мынаны білуіңіз керек. Сіздің талаптарыңыз қанағаттандырылуы тиіс болса, сіз айыппұлды талап етуге құқылысыз, дейді Қостанай облыстық тұтынушылар құқығын қорғау ұйымының төрағасы Ольга Березуцкая. Ольга Березуцкаяның айтуынша, қостанайлықтар бұл заңды құқықты жиі пайдаланатын болса, кәсіпкерлер заң талабын тез орындайтын болады. Биылдың өзінде тұтынушылар құқығын қорғау кәсіподағына жүгінген екі адам сотта жеңіске жетіп айыппұл төлеген. Мысалы, 130 мың теңгеге сатып алу
айыппұл жасалды. Ал айыппұл сомасы 90 мың доллар. Хабарымызды жалғастырамыз. Жұмысқа кепілдік. Білім және ғылым министрлігі жаңа механизм, кадрларды мақсатты түрде даярлауды енгізді. Кәсіпорындардың сұранысы бойынша колледждерде мамандар даярланады. Яғни оқуын аяқтаған соң студент тапсырыс берушінің кәсіпорнына жұмысқа орналасады. Ал оның оқуын мемлекет төлейтін болады. Мемлекеттік тапсырыс аясында Қостанай облысындағы 61 кәсіпорын қазірдің өзінде 800 студентке өтінім берген. Колледждер мен кәсіпорындар өзара әрекеттесудің жаңа деңгейіне көтерілуде. Білім және ғылым министрлігі биылдан бастап мемлекеттік тапсырыстың жаңа түрі кадрларды мақсатты түрде даярлауды енгізуде. Студенттердің оқуы мемлекет төлейді, ал тапсырыс беруші кәсіпорын болашақта оларды жұмысқа орналастыруға міндеттенеді. Мұнда бірінші курстан студенттерді дайындау кәсіпорынның тапсырысы бойынша жүргізіледі. Яғни осы кәсіпорынның тапсырысымен оқуға түскен студент оқуын бітіріп, қай кәсіпорынға жұмысқа келетінін біледі және кәсіпорын бұл студентті тікелей өз кәсіпорынына дайындап жатқанын білет дейді. Қостанай облыстық білім беру басқармасының басшысы Зәуре Байменова. Қостанай автомобиль көлігі колледжінің директоры Дмитрий Павленконың айтуынша, жаңашылдықты білген соң олар бұл мәселемен айналыса бастады. Әлемде тұтынушылардан оларға қандай мамандар қажет екенін және оларда қанша адамды жұмысқа орналастыруға дайын болатынын білу үшін. Бүгінгі таңда колледж үш кәсіпорынмен келісімшарт жасап, 115 студентке өтінім берген. Талапкерлерді қабылдау ережелеріне өзгерістер енгізілуде. Енді бұл процеске жұмыс берушілер де қатысатын болады. Ережеге зауыт өкілдері қабылдау комиссиясының жұмысына міндетті түрде қатысу үшін өзгертулер енгізілуде. Жігіттер әке-шешелермен келгенде осында болыңдар дейміз. Буклеттеріңіз, бейнелеріңіз, студенттеріңіз іріктеу комиссиясында болуы керек. Бізбен бірге әлеуетті қызметкерлерді таңдау үшін дейді. Қостанай автокөлік транспорты колледжінің директоры Дмитрий Павленко. Сондай-ақ тапсырыс беруші кәсіпорын өкілдері өтініш берушілермен сұхбат жүргізеді. Олардың мемлекеттік тапсырыс бойынша қабылданатын топтың бүкіл оқу үдерісіне қатысуы да жоспарда бар. Сондай-ақ колледж, студент және кәсіпорынның жауапкершілігін белгілейді. Үш жақты келісімшарт жасалады. Жұмыс берушілерге студенттеріне қосымша шәкіртақы төлеу туралы ұсыныс жасайды. Бұл мәселе әлі де талқылануда. Жобаға барлығы 61 кәсіпорын қатысады. Ірі қалалық және шағын ауылдық жерлерде. Қостанай облысының 800 студенті тегін білім алып, кепілді жұмысқа орналасады. Қостанай облысында жыл сайын орман алқабын ұлғайтуға тырысады. Бұл жұмыс көп уақытты, адам күшін және қаражатты қажет етеді. Биылғы жылы орман аумағы 4000 гектарға жуық ұлғаюы тиіс. Көшеттердің бір бөлігін негізінен қарағайларды орман шаруашылығы мамыр айының басында отырғызды. Дегенмен жаңа көшеттер қазірдің өзінде өсіп жатыр. Келесі жылдың жоспары 7000 гектар. Қарағай орман шаруашылығының инженері Иван Комаров олардың болашақта жаңа сау орман өсетін көшеттердің сапасын жақсарту үшін тәлімбақта қалай жұмыс істейтінін айтып беруде. Ол осыдан 2 жыл бұрын егілген қарағай көшеттерін көрсетеді. Олар орман шаруашылығының аумағына келесі жылы ғана отырғызылады. Биылдың өзінде 52 гектар алқапқа 320 мыңға жуық қарағай көшеті отырғызылды. Ал мұнда адам енді оларға көмектесе алмайды. Оларды суаруда, өңдеу де күтпейді. Өткен жылы құрғақшылық болды, көбісі өлді. Ал біз аман қалу үшін шұңқырдан төгетін су. Жаңбыр деген мүлде бөлек. Соңғы жылдары біздің лесхоздың тіршілік ету көрсеткіші өте нашар. 36%. Ылғал емес, құрғақ жаздың бәрі бар дейді. Қарағай орман шаруашылығының инженері Иван Комаров. Биыл орман шаруашылығы питомнигі 3,5 гектарға ұлғайтылады. Оған себеп ормандарды молықтыру және орман өсірудің кешенді жоспары. Оның аясында Қостанай облысында 2022 жылы 4000 гектардан астам, ал 2023-2024 жылдары 14000 гектар алқапқа орман отырғызу жоспарланғаны. Қарағай орман шаруашылығының 2023 жылға арналған жоспары 869 жаңа гектарды құрайды. Ол үшін осы көшеттердің 2 миллионнан астамы қажет. Мұндай жоспарларды жүзеге асыру өте қиын дейді лесхозшылары. Адам жоқ, адам аз. Қазіргі уақытта бұл гектарларда 4 әйел жұмыс істейді. Мәселе аз жалақы, жұмыс істегісі келмейді. Ауыр жұмыс, адам жоқ дейді Иван Комаров. Проблемалар адамдармен ғана емес, сонымен қатар қарағай мен қайың тұқымдарымен де туындайды. Қарағай орман шаруашылығы жағдайдан шығудың жолын тапты. Олар соңғы жылдары тұқымнан жасалған қорларды пайдаланады. Бірақ бәрі бірдей қуанышты емес. Мәселелердің қатарында жаңа орманға қажетті техника мен жердің жетіспеушілігі де бар. Өйткені аймақтағы барлық топырақ бұл мақсатқа сай бола бермейді. Қазір Қостанай облысында ресми мәліметтер бойынша мемлекеттік орман қорының 425 мың гектардан астам жері бар. Оның 230 мың гектарға жуығы орманда. Соңғы жылдары облыстағы орман алқаптары орта есеппен 1300 гектарға ұлғайды.
Қолайлы эпидемиологиялық жағдайға және Қостанай облысының жасыл аймақта орналасуына байланысты қаланың медициналық мекемелері әдеттегі жұмыс режиміне оралуда. Емханаға кіреберісте бұрыннан таныс термометрия жойылды, бірақ маска режимі өзгеріссіз қалды. Биылғы жылдың сәуір айынан бастап дәрігерге дейінгі тексеру кабинеттеріне бару міндетті болмақ. Қолайлы эпидемиологиялық жағдайға және Қостанай облысының жасыл аймақта орналасуына байланысты қаланың медициналық мекемелерде әдеттегі жұмыс режиміне оралуда. Мұнда кіреберісте бұрыннан таныс термометрия жойылды, бірақ маска режимі өзгеріссіз қалды. Ал биылғы жылдың сәуір айынан бастап дәрігерге дейінгі және тексеру кабинеттеріне бару міндетті болды. Олардың пациенттері жылына бір рет емделуге міндетті. Жеке күретін сүзгі шкафтары да сақталған. Бірінші емханада бірден үшеуі бар: балаларға, жүкті әйелдерге және ересек тұрғындарға. Вирустық инфекция, безгек немесе жөтел белгілері бар кез келген адам қабылдауға дәл фильтрде келеді. Мұндай науқастардың саны әрине азайды. Ал қазір негізінен біздің емханада аурушаңдық жоқ, бірақ қазір сырттан келгендерді бақылауға алып жатырмыз, дейді Қостанай номер 1 емханасының дәрігер эпидемиологы Гүлсім Сасықова. Қаладағы емханалардағы екпе кабинеттері де азайды. Мәселен, 1 емханада жұмыс істейтін 4 адамның 2-і ғана қалды. Бұл оларда жұмыс істейтін дәрігерлерге түсетін салмақты азайтуға мүмкіндік берді. Вакцинация мен ревакцинация жалғасуда. Қазіргі уақытта вакциналардың екі түрі бар: Pfizer және Viracell. Олар емханалар мен профилактикалық тексерулермен белсенді түрде айналса бастады. Дегенмен, кейбір қостанайлықтар еңбекке жарамсыздық парағы міндетті скринингтік тексеруден өткеннен кейін ғана берілетінін айтып шағымданды. Жанат Әлмағамбетова атап өткендей, дәрігерлердің мұндай талабы заңсыз, бірақ тұрғындарға бұл диагностикалық шаралардан бас тартпауды ұсынады. Бұл әрине дұрыс емес. Ауру парағы скринингтік кабинетсіз беріледі. Тек адам әрине өз денсаулығына да жауапты болу керек. Ал жылына бір рет нормативтік және жоспар бойынша жас ерекшеліктеріне қарай бұл скринингтен өтуі тиіс, дейді Қостанай номер 1 емханасының бас дәрігерінің орынбасары Жанат Алмағамбетова. Сондай-ақ дәрігерлер қостанайлықтарды қырағылықты жоғалтпауға, уақытылы қайта екпе алуға шақырады. Шынында да шекаралас мемлекеттерде, мысалы Қытайда, коронавирустық инфекция мен сырқаттанушылық тағы да өсті. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.